Тумағанда нетер ем, бұл жалғаннан бақыт таппай өтер ем. Желдей жүйрік жылқы мінбей жалғанда, аламанда ат оздырмай кетер ем. Қазақ болып тумағанда нетер ем, өкініштен өртенер ем өтемен. Қасиетті домбыраны қолға алмай, қоңыр үнді әуелетпей кетер ем. Мен қазақпын, бойымдағы қан қазақ, мен қазақпын, мен шырқайтын ән қазақ. Бір қазақтың бақыты мен бағына, бар жанымен қуанса екен бар қазақ. Мен қазақпын, түрім қазақ, тіл қазақ, мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ, сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ. Қазақ болып тумағанда нетер ем, қалай басқа байрақтарды көтерем. Жеті бірдей қазынамнан айырылып, жеті атамды. 48-ші Әуелбек Қоңыратбаев атындағы мектеп лицейінің 6-шы А сынып оқушысы Мүтәліп Анел. Құрметті қазақстандықтар, мен сіздерді 25 қазан Республика күнімен шын жүректен құттықтаймын. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Бұл тағдыр бабын алсын, бағын алсын, тілесе тіпті тілмен жағын алсын. Тек қана сүйген жерден айырмасын, әйтпесе кімгер келіп шағынасың. Мен 6-шы А сынып оқушысы Ғалымжан қызы Мерей. Баршаңызды Қазақстан Республикасы күнімен шын жүректен құттықтаймын. Қазағым Мерей қартым. Уа қазағым, талай өмір өткердің, тар заманның тауқыметін бөктердің. Ешкім дағы сөз айта алмас сөкпегін, әлем білген наркескеннің өктемін. Барша қазақ елін бүгінгі төл мерекеміз Республика күнімен құттықтаймын. Елімізде тек бейбітшілік заман болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Мен 6-шы А сынып оқушысы Исламов Рамазан. Ұлы дала ұрпақтары, баршаңызды Республика күнімен құттықтаймын. Мен қазақтың ұлымын. Таразылап тарихтың сан тармағын, өнеге етем елдің өткен жолдарын. Туын тіккен ұлы дала төсіне, қандай бақыт мен де қазақ болғаным. Мен қазақпын, бойымдағы қан қазақ.